Өзгеде ақпарат, пара бергендер мен парақорлыққа делдал болғандарға көрілетін жаза түрі күшейтілді. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің басшысы Хаким Қошқалиевтің қатысуымен өткен баспасөз жиында айтылды. Бұл өзгерістер мемлекет басшысының жолдауындағы пара берушілер мен делдалдардың жауапкершілігін күшейту жөніндегі тапсырмасы аясында орындалған. Яғни бұған дейін пара берушілерге ең жоғарғы жаза 5 жылға дейін бас бостандығынан айыруды құраса, қазіргі жаңа заңға сәйкес жазаның жоғарғы шегі 7 жылға дейін ұлғайтылып, бұл автоматты түрде ауыр құқықтық салдары бар санатқа жататын болады. Сондай-ақ делдалдар үшін де айыппұлдың мөлшері 2 есеге дейін ұлғайтылып, бизнесті қорғауды күшейтуде кәсіпкерлердің жұмысына кедергі келтірмеу мақсатында қылмыстық кодекске жауапкершілікті күшейтетін түзетулер енгізілген. Азаматтар сыбайлас жемқорлықпен күрестің ауырлығын түсінуі керек. Күшейтілген санкциялар қосымша тежеуші фактор болады деп үміттенеміз. Пара берушілер де, пара алушылар да қатаң жазаланатын болады. Парақорлыққа делдалдық жасаған үшін бірнеше рет не қылмыстық топпен немесе өзінің қызмет бабын пайдалана отырып жасаған адамдар да осындай қауіпсіздігі төмен қоныс колониясында жазаны бірден өтеуді мүмкін еместігі және шартты түрде мерзімінен босатуға тыйым салу түрінде қатаң шаралар қолданылатын болады. Бас бостандығынан айыру мерзімдерінің ұлғаюынан басқа пара бергені және парақорлыққа делдал болған үшін айыппұл мөлшері де бірнеше есеге өсті қазіргі таңда. Мысал ретінде айтатын болсам, пара берушілер 50 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұлдың ең төменгі мөлшері 2 есеге, параның 10 еселенгенінен мөлшерінен 20 еселенген мөлшеріне дейін ұлғайтылды. Мысал ретінде енді адам 100 мың теңгемен пара берген үшін сотталған болса, онда оған ең төменгі айыппұл ретінде сотпен тағайындалған айыппұл мөлшері 2 миллион теңгені құрайды. Осыған дейін ең төменгі жаңа айыппұл мөлшері 1 миллион теңгені құрап келген, жаңа мен айтып өттім, енді 2 есеге одан да жаңа өсіп отыр. Сол сияқты мынау делдалдар үшін де айыппұлдың мөлшері қазіргі таңда 2 есеге ұлғайып отыр. Бүгінгі алаңды пайдалана отырып, тағы да азаматтарды заңсыз сияқы төлеу арқылы мәселелерді шешуден бас тартуға шақырамын. Бұл үшін қатаң қылмыстық санкциялар қарастырылған.